Тіл туралы сөз қозғағанда алаш арысы Ахмет Байтұрсынұлының есімі қатар жүретіні белгілі. Себебі ұлт ұстазы қазақ тіл білімінің іргетасын қалап, әдебиеттанудың негізін қалыптастырған тұлға. Семинарда тілші ғалымдар мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеруді жарнамадан бастап қолға алу керек дейді. Мәселен, қалалық тілдерді дамыту бөлімінің мониторингтік жұмыс тобы тіл туралы және тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңнама талаптарын сақтамаған бизнес иелерінің мінін айтып қатесін көрсеткен. 50-ден астам көшеге рейд жұмыстарын жүргіздік. Яғни көшеде орналасқан барлық шаруашылық субъектілеріне барып, бұл жердегі қателіктерді анықтап, түзетілуіне ықпал жасап, жалпы тіл туралы заң талаптарын насихаттау мақсатында әдістемелік көмектер жүргіздік. 600-ден астам қателіктер анықталды. Соның қазір 211-і түзетілмей отыр. Қалғандарының барлығы да әдістемелік көмек барысында түзетілді. Жаһандану дәуірінде жаңашылдыққа бет бұрған қазақ қоғамы үшін ана тілінің мәртебесін айқындап алған абзал. Ол үшін қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтіп, мемлекеттік тіл саясатын дамытуда нақты бағыттар бойынша жұмыс жасау керек. Ең алдымен ол қазақша тілдесуден басталады. Қазіргі уақытта тілдік жағдаяттың қоғамдағы рөлін біз айқындап, көптеген мәселелер айтылып жатыр. Бұл біздің президентіміздің жолдауында да айтылады, Атырауда өткен ұлттық құрылтайда да айтылды. Қазақ қазақпен қазақша сөйлесу керек. Осыдан басталса, отбасындағы тәрбиеде, балабақшада, мектептегі жоғарғы оқу орнында да жүйеге түседі. Біз қазір барлық жоқ деп айта алмаймыз. Әрине, қазіргі уақытта барлық жерде де мемлекеттік тілде жүреді. Іс қағаздардың барлығы да, мекемелердің барлығы іс қағаздар бірінші мемлекеттік тілде орындайды. Одан қалған уақытта қажеті уақытында ресми тілде жазады. Жиын барысында тіл жанашырлары тіл мәртебесін көтеруге қатысты ұсыныс тілектерін білдірді. Ботагөз Сахитжанова, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.